Ұлыстың ұлы күні Наурызды өңіріміздегі аудандар да кең көлемде атап өтуде. Әсіресе балабақшалар ұлттық мерекені тойлауда тіпті белсенді. Мәселен, бүгін Байзақ аудандағы Мұрагер балабақшасы Наурыз тойын ерекше форматта атап өтті. Балақайларға ұлттық дәстүріміз дәріптеліп, құндылықтарымыз көрсетілді. Ұлттық нақышта киінген тәрбиешілер мен балақайлар ақтастархан мерекенің әрін кіргізді. Бұл жолғыдан қаза думанды балабақша ұжымы аулада жасауды жөн көріпті. Әр топтың тәрбиеленушілері қазақ дәстүрлерін ата-аналарына қойылым арқылы көрсетіп, мейіріміне бөленді. Ал балабақша басшылығы қазақ дәстүрлерін балақайлар біліп тануы үшін жүйелі жұмыстарды алдағы уақытта атқарамыз дейді. Наурыз мерекесі биыл облысымызда ерекше өтуде. Оның дәлелі ұлттық мерекені 9 күн тойлаудамыз. Ал біз Байзақ ауданындағы Мұрагер бөбекжай бақшасы бақшамыздың бір жасқа толуына орай Наурыз мерекесін ерекше форматта ұйымдастырып отырмыз. Құндылықтарымызды, әдет-ғұрыптарымыз бен салт-дәстүрімізді бала бойына сіңіру үшін түрлі көріністер ұйымдастырдық. Ата-аналар да, бүлдіршіндеріміз де дән риза. Айта кетейік, қазір Мұрагер бала бақшасында 200-ге тарта бала тәрбиеленіп жатыр. Оларға ұстаздар сапалы білім берумен қатар ұлттық негізде тәрбие беруді назарға алған. Бұдан бөлек мереке аясында бөбекжай басшылығы ата-аналар арасында ұтыс ойындарын ойнатып, сыйлықтарын тарту етті. Аят Асқарбекұлы, Әділбек Самаликов, 77 News, Байзақ ауданынан.